Сәлем достар, қалдарың қалай? Демалыс күндерің қалай өтіп жатыр? Біз демалыс күні сәл кешірек тұрамыз. Кешірек болғанда 8 жарым, кейде даже 9-дарда тұрамыз. Бала шағамның осылай кашаларын беріп, кашаны демалыс күндері ғана пісіремін, өйткені кіші ұлым жалғыз болса жемейді. Осылай үлкен ұлымен бірге отырып жақсы жейді. Шайларын суытып, қызымның да кашасын беріп алдым. Азғантай ғана жейді, өзі көп жемейді екен. Кашаға үйрету керек болып тұр енді. Үшеуін тамақтан чайларын беріп болғаннан кейін дастархан бетін жинастыра бастадым. Білмеймін, өзім чай іштім ба, ішпедім ба, түсінбей қалдым ғой. Осылай тез дастарханды жуып кешірім сұраймын. Ыдысты жуып болдым. Одан кейін залға барсам, залдың білмеймін, бомба ма, атомный бомба ма бірдеме түскен, әйтеуір астан кестен шығып жатыр екен. Осылай залды ұрсып жүріп жинап алдық. Киімдер, кір киімдерін бәрін тастап, ана жақтағы спальня демей қойыншы, в общем, комнатаны несін дұрыстап, көрпелерін бәрін секіріп ойнайды. Төсекке секіріп ойнаған біздің балдар ғана осылай ма, или сіздеркі де осындай ма? Білмеймін, біздікі әйтеуір төсекке шығып алып, екеуі екі жақтап секіргенде төсектің бәрін астан кестесін шығарады, в общем. Как всегда, пылесос қосылса, қызым қасымда. Пылесостың қасына осылай жатып алады, не отырады. Шнурына оратылып, одан кейін бүкіл комнатаның бәрін осылай пылесостап алдым да, стиральныйда киімдер тоқтапты, оны жайып алдым. Бала шағамен улап-шулап, одан кейін есік алдында сыпырып, ойбай тест тапсыру керек деп жүріп, есік алдына қарамай кетіппін. Осылай шаның бұрқыратып, есік алдында сыпырып алдым. Тест демекші достар, мен тесттен өттім, өтетін балды жинап алдым. Аллаға шүкір. Енді жұмысқа кіру керек. Осылай улап-шулап үшеуміз үш жақтап есік алдында сыпырып, қазір сыпырсаң негізінде қайтадан кешке таман жел болады, қайтадан осылай жапырақтар шашылып кетеді. Осылай түске дейін өйстіп жыбыр-жыбырмен түске дейін өтеді күніміз. Одан кейін қарасам, қызым ұйықтап қалыпты. Коляскада мен күтіп отырып, осылай ұйықтап қалыпты қызым. Қызымды алып үйге кіріп кеттім. Төсегіне жатқызып, обедімізді ішіп, осылай түске дейінгі күніміз өтті.